Мемлекеттің жусан деп аталатын арнай операциясы бойынша Сириядан елге оралғандардың ланкестік топтарын қатарында қарулы қақтығыстарға қатысқандарын соттап, бала шағасының мәселесін енді ғана шешіп жатқан кезде ел билігі Ирактан 14 баланы әкелді. Олардың ең кішісі 1,5 жаста. Балалардың бәрі бүгінге дейін террористік әрекетке байланысы болған үшін ұзақ мерзімге бас бостандығынан айырылған аналарымен түрмеде отырыпты. Президенттің тапсырмасымен Ирак билігі арасында келіссөз жүргізіліп, балаларды елге жеткізу мүмкін болған. Қазір балалардың денсаулығы, психологиялық жағдайы толық тексеріліп жатыр екен. Тиісті шаралар аяқталғаннан кейін сәбилер туыстарының қамқорлығына берілмек. Тек тұл жетім қалған 4 бүлдіршін балалар үйіне жөнелтіледі. Сол деңгейге байланысты олар тиісті оқу мекемелеріне туыстарымен қауышқан кезде, аймақтарға барған кезде тиісті оқу орындарында білім алатын болады. Жағдай осындай. Бірақ жалпы алғанда балалар орысша да, қазақша да сөйлейді. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз, жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға тіркеліңіз, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.